Алматы қаласында мемлекеттік қуыршақ театрында құлыншақ пен бөлтірік ертегісінің тұсаукесері өтті. Қойылым достық деген ұлы ұғымды қастерлеп, үлкен кішіге деген сыйластықты дәріптейді. Толығырақ әріптесімнің бейнематериалында. Алматы қаласының мемлекеттік қуыршақ театрында құлыншақ пен бөлтірік ертегісінің тұсаукесері өтті. Қойылымның сценарийін жазған Жанзада Омаров, ал құлыншақ пен бөлтірік кейіпкерлерін сөйлеткен әртістердің ойын бір жүйеге келтірген режиссер Рүстем Жанаманов. 15 жыл болды осы театрда еңбек етіп жатқаныма. Дәл қазір сіздердің көретіндеріңіз құлыншақ пен бөлтірік қойылымы. Қойған режиссеріміз Рүстем Жанаманов. Жаңадан келген біздің режиссеріміз. Қойылым өте сіздердің көңілден шығады деп ойлаймын. Өте қызықты, керемет, жаңаша стильде қойылған қойылым деп айталам. Құршақ театр болғандықтан, құршақ маманы болғандықтан, құршақпен қойылған қойылымдар өте ұнайды. Сондықтан көбінше құршақпен ойнасам деп ойлаймын. Спектакль достық деген үлкен ұғымды қастерлеп, үлкенге деген сыйластықты, кішіге деген ізеттілікті дәріптейді. Сондай-ақ кейіпкердің бойынан батылдық пен қайсарлықты байқауға болады. Мен бүгінгі қойылымда, яғни құлыншақ пен бөлтірікте, жас қасқыр, қаншық қасқырды сомдаймын. Бұл жердегі рөлім өзіме қатты ұнайды. Көріп тұрғандай маскамен жұмыс істейміз. Өзіңді басқа қырынан танисың деп айтуға болады. Бұл жерде енді бұл жаман кейіпкер ғой, қасқыр деген қанша дегенмен жағымсыз деп айтуға болады. Өзіме жалпы ұнады. Жағымсыз рөлді де ойнап тұру керек екен. Басты кейіпкерлер құлыншақ пен бөлтірікті қуыршақ театрының актрисалары Арай Сақтағанова мен Толқын Тілеуова сомдапты. Құлыншақ пен бөлтірік атты спектакль, сол спектакльде қойылымда Ақбақай рөлін ойнаймын. Өте керемет, жаныма, дүниеме жақын нәрсе екен, өзіме ұқсастығы бар екен негізі. Өте керемет спектакль, келіп көрсеңіздер болады, бәрі әдемі, бәрі жақсы, өмір жайлы, ақ пен қараның тартысы жайлы, қасқыр мен жылқылардың тартысы жайлы дегендей күшті спектакль негізі. Ал Бозайғыр рөлі актер Бақытжан Қаюповқа жүктелген. Жағымсыз кейіпкерлерді Болат Момынжанов сомдайды. Бүгінгі қойылымның режиссері Рүстем Жанаманов деген керемет жігіт. Көптеген қойылымдар қойған өзі, өнерге өте жақын, былай айтқан кезде фантазиясы керемет жігіт негізі. Жаңа қойылымды тамашалауға балалармен қатар театр сыншылары да келген. Тәрбиелік мәні бар дүние көрермен көңілінен шыққан сияқты. Айгүл Ысқақ, Темір Бошаев, Хедлайнер.